Неге орыс тілінде қызмет көрсетіп жатсыз? «Кто еще не оплатил» дейсіз. Қазақша неге айтпайсыз мемлекеттік тілде? Не поняла. Қазақша неге қызмет көрсетпейсіз? Айналайын, сіз бұғат қоюға рұқсат жоқ сізге. Қазақ тілінде неге қызмет көрсетпейсіз? Мінекей, трамвай басқармасы. Жаңа кондуктор түрі көрсетілген шығар мына видеода. 23-ші вагон, бесінші айналмалы трамвай. Мінекей, Ысқақовтың тосқауылы, 100% акциясы мемлекетте, әкімдікте. Әкімдік бұғат қойып жатыр мемлекеттік тілге. Мінекей, жаңағының түрін көрдіңіз, қай тілде қызмет көрсететінін көрдіңіз. Девушка, Мінекей. Вы, я не пойму, я не пойму, вы оплату будете делать? Адам дұрыс тілде айтыңыз осы мемлекеттің. Зачем вы снимаете? Я не пойму, что это плохого? Қазақша айтыңыз. Не, я поняла, что вы имеете в Қазақша виду, қызмет что у вас көрсетіңіз. Қазақша қызмет көрсет. Қазақ тілін ешкім алып тастаған жоқ Қазақстан Республикасында. Мінекей, осындай масқара болып жатырмыз.